Құрметті студенттер, 12-ші дәріс бойынша балабақша менен қоштасудың мерекелік іс-шарасы. Балабақша мен іс-шараны өткізу барысында балабақша менен қоштасудың мерекелік іс-шарасының мақсаты өте жоғары деңгейде болу керек. Мерекені ұйымдастыру және өткізу бойынша ұсыныстар беріп, өздерің жақсы жүргізуге тырысуларын керек. Іс-шараны балаларға қызықты, әрі ойын түрінде ұйымдастыра отырып, мерекелік атмосфераны орнату, балалардың эстетикалық сезімдері мен дүниетанымын қалыптастыру арқылы, көркемдік талғамын дамыту арқылы, әндер мен билерді қолдана отырып, көркем бейнені құруда дамыған шығармашылық дербестігін көрсетуге жағдай жасау керек. Еңбек түрлерін және әртүрлі мамандық иелеріне құрметпен қарауды қалыптастыру. Баланың мектепке эмоционалды оң көзқарасын қызығушылығын арттыру барысында қауіпсіз мінез-құлық ережелерін сақтау керек. Сондықтан да жақсы дайындық арқылы дайындалғаннан кейін балалардың мерекесін қоштасу мерекесін шараны өткізуге дайын болу керек. Тәрбиеші де, музыка жетекшісі де. Осыған орай ұйымдастыру және өткізу бойынша ұсыныстар, мереке сценарийін, балалардың қызығушылықтарын және бағдарлама мазмұнын ескере отырып, мектеп алды топтары мен сыныптардың тәрбиешілері мен музыка жетекшілерімен бірге таңдап құрастырады және балалармен түрлі әрекеттерді, шығармашылық ойын, еңбек кіріктіру және үйлестіру, топтың және жеке орындау, сахналық қойылымдар, билер, ойындар, байқаулар және тағы басқа арқылы өткізу ұсынылады. Сондықтан да балалардың ең соңғы қоштасу іс-шара өте жоғары деңгейде өтіп, балалардың мектепке дейінгі мектеп бірінші сыныпқа баратын әндерді де қосып жіберуге болады. Сондықтан да билердің бәрін қосу арқылы балалар әрең қоштасып өзінің балабақшасынан әрең кетіп баратқанын сезіндіру үшін балаларды жоғары деңгейде дайындау керек. Тағы да айтамын, дайындау керек. Балалардың сондай қызығушылығы жоғары болу керек. Осыған орай мерекелік шараны дәстүрлі форматта емес, балалар қызығатындай олардың түрлі әрекеттері, тәрбиеленушілердің диалогтарының, монологтың сөйлеуін дамытуға байланыстырып, сөйлеуін жетілдіруге ықпал ететін сахналық қойымдар, саяхат, байқау, концерт, спорттық жарыстар, ойын-сауықтар, шығармашылық байқаулар және тағы басқа көптеген шаралар арқылы ойын түрінде және форматта өткізу ұсынылады. Тек қана өлең айту емес, тек қана тақпақ айту емес, соның бәрін қосу арқылы балалармен іс-шараларды өткізу қажет. Сондықтан да балалардың ойында көп жылдар бойы ойынан кетпейтін жақсы бір іс-шара болып қалады. Осыған орай сценарий құруда таңдалған ән, би, қойылымдар, хит, той әндері, билері балаларды қатыгездікке жетелейтін емес, балалардың жасын сәйкес және бастысы тәрбиелік мәні болу қажет. Ұсынылған тақырыптар, мысалы, қош бол менің сүйікті балабақшам, біз мектепке барамыз, әр бала бір жұлдыз, балабақша балалық мекені, басқа тақырыптағы таңдауға болады. Мысалы, залдың, топтың, сыныптың безендіру жағымды мерекелік көңіл күйін тудырады. Безендіруде материалдар мен жабдықтар балалар үшін қауіпсіз болу керек. Бағдарламалық мазмұнға сәйкес әртүрлі балаларға түсінікті болу қажеттігін біз қайтеміз, тілейміз. Сондықтан да мектепке дейінгі ұйымнан мектепке көшу кезінде сабақтастықты және табысты бейімделуді қамтамасыз ету мақсатында мерекелік іс-шараға бастауыш сынып мұғалімдерін шақыруға болады. Және мерекені ұйымдастыруда аниматорларды және ақылы қызмет көрсете білген адамдарды шақырмай, білім беру ұйымының мүмкіндіктерін ескере отырып ұйымдастыруға болады. Сондықтан да балалардың жаңағы несін, қызығушылығын жоғары деңгейде өткізуге осындай жағдайларда бағытта жүргізу керек. Сондықтан да құрметті студенттер, іс-шаралар өткізу барысында өте сондай жаңағы жақсы өткізуге тырысыңыздар. Тыңдағандарыңызға көп рахмет. Екі лекция бірге.